тоғызыншы шілдеде ауылдық округтерінің әкімдерін сайлауы бойынша үміткерлерді ұсыну кезеңі аяқталды. Қорытындысы бойынша 73 кандидат таңдап алынды. Олардың 39-ы саяси партиялар мен 34-ы өзін өзі ұсынғандар. Орташа бәсекелестік 4 адамды құрайды. Көп кандидат ұсынылғандар сайлау округтері Атырау қаласының Дамба ауылдық округі мен Қайыршақты ауылдық округі. Саяси партиялар 18 сайлау округтері бойынша кандидаттар ұсынды. 18 кандидат қазіргі уақытта мемлекеттік қызметші болып жұмыс жасайды. Оның ішінде 8-і ауыл әкімдері болып жұмыс жасайтындар, яғни олар қайтадан ауыл әкіміне үміткер болып ұсынылғандар. Қазіргі уақытта ұсынылған кандидаттардың белгіленген заңнамаларға сәйкестігін анықтау және оларды тіркеу шаралары жүруде. Бұл шаралар 2021 жылғы 14 шілдесі сағат 18:00-де аяқталады. Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңының 113-5-9 тармағына сәйкес кандидаттарды тіркеудің қорытындылары туралы ресми ақпараттар баспасөз ақпарат құралдарында жарияланатын болады.